Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Қалай жағдайларыңыз жақсы ма? Алматыда жаңбыр жауып тұр. Бір КамАЗдың астына кіріп алдым енді қазір. Қалайсыз, жақсысыздар ма? Денсаулықтарың қалай? Жұма қабыл болсын. Күнде тақырып сол Израиль мен Иран болып тұр ғой. Иранның басында отырған басшылардың біраз өліп кетті. Қорғаныс министрлігі, ана министр, мына министр, бірақ Аятолла Хомейни әлі тірі. Оның қай жерде жасырынып жатқанын білеміз. Оны ликвидировать демей, енді өлтіруге тырысамыз деген екен, бірақ ол Әл Жазира телеарнасында сұхбат беріпті. Аятолла Хомейни былай депті: бізді парсы ғой, енді олар парсыларды ешкім сындыра алмайды депті. Америка келе ма, ар жақтан, Израиль жақтан, кім келсе де бізге бәрібір. Біз қанша уақыттан бері енді араб пен парсы мұсылманбыз дейді, бірақ бөлініп кетеді ғой. Анау шиитпіз дейді біреулер. Бөлінеді ғой енді. Олар айтыпты, кезінде бізге де мына арабтар өздерінің дәстүрін тыққысы келген. Біз ондай қиындықтардан да шықтық аман есен. Израильмен соғысып жатырық. Иран, Америкаға көмектессе де бізге бәрібір. Біз до конца барамыз. Керек десе депті, қазір Израильға көмектесіп жатқан араб елдерін де атқылаймыз депті. Одан мынау Сауд Арабияның тақ мұрагері Салман сұхбат берді бір телеарнаға. Израильді кезіндегі кімге? Жоқ, Иранды кезіндегі Гитлер бар ғой, Германияның Гитлері, соған теңепті. Кезіндегі Германияның Гитлерімен ойлары бірдей, оларға, Иранға ядролық қару істеп шығуға мүмкіндік бермеу керек депті. Енді білмеймін енді не болады екен. Одан кейін тағы Назим Евлоев деген тағы сөйлепті. Ол сөйлей береді екен. Ол мен сөйлеген машина не болып қалады екен ғой. Тиын табалым. Мына жерде тиын көп қой деймін. Тағы 20 теңге жатыр ғой жерде. Вообще былай депті. Былай дейді, былай депті емес, былай дейді. Зеленский әскерге адам шақырайын деп жатыр екен. 500 мың. 500 мың деген, пол миллион деген 500 мың әскер мобилизировать дейді. Әскерге шақырады екен. Өздерінің енді қазір ол жерде соғыс болып жатыр. Арнайы операция болып жатыр. Назим Евлоев былай дейді. Кезінде украиндар осы қақтығыс басталғанда 3 миллион адамды негізі әскерге шақырған, әскерге алған дейді. Соның 600 мыңы өлді дейді. Ол 600 мыңға тағы 500 мыңды қосады, сонда 2 миллион 900 мың әскер бар ол жерде дейді. Енді бүйтіп қойды: Володя, сен ойланбайсың ба дейді. Сен ақыры енді бұл енді сол нені кінәлап жатыр ғой, не дата. Батыс кінәлап жатыр. Біз Украина үшін соғысып жатырық, Украина жер үшін соғысып жатырық деп алдында да айтқан. Сен, Володя, сен ойланбайсың ба дейді. Сен ақыры өлесің, барлығымыз өлеміз. Сен бірақ Құдайдың алдына барғанда қалай жауап бересің украиндіктердің аналарының алдында? 600 мың әскер өліпті ғой дейді да. Бірақ Ресейде миллион әскер өлген ғой, миллион әскер. Путинге айтып айтты оны, Путинге. Володя деп қояды кімді? Зеленскийді. Сен қалай жауап бересің дейді. Енді дұрыс, барың болсаң, Аллах тағала барлығымыз тұрғызып қойып сұрайды. Кезек. Кім шаңның тозаңындай жамандық істесе, оны көреді. Кім шаңның тозаңындай жақсылық істесе, соны көреді деген ғой. Мен ойлаймын енді, Зеленскийге қарағанда бір құдай біледі, бірақ Путиннен спрос қатты болады ау деп ойлаймын. Бір елге шауып кіріп жатыр, не болса да. Сол айтымда пропагандасы ұрып тұр енді жарықтық. Енді журналист тіл байлығы жетеді. Тамырдың астынан, тамырдың үстінен білгізіп жіберіп жатыр енді. Оған мүмкін украиндіктердің де басы айланып, мүмкін Зеленскийге де қарсы шығып жатқан шығар. Дұрыс, әскерін қамдасын мына өмірде, мына қазіргі өмірде әскерің мықты болмай, военный жағың мықты болмай, әскери жағың ешкімге әңгіме айтамайсың ау. Жалпы сондай. Одан кейін осы бір
Енді оны келесі видеода көрсетем. Оны мен сол кезде сөйлемеймін, бірақ біреу сіз сенесіз бе, сіз сенбейсіз деп біреу Қасым-Жомарт Кемел Тоқаев президентке келгеннен бастап мемлекет қалай көтерілді сол жайлы бір репортаж түсіріпті. Енді бір минуттық Қасым-Жомарт Кемел Тоқаев деген бір тикток арнаға салып қойыпты. Соны сіздерге бір көрсетейінші, соған бағасын беріңіздерші. Жалпы сондай әлем қолып тұр. Иран тағы да ескертті. Біз Израильға көмектесіп жатқан елдерді де атқылауымыз мүмкін депті. Енді парсылар енді кезінде ешкімге тізе бүкпеген. Енді 40-46 жыл санкцияда, оны кім не істеп жатыр, ешкім бақыласа бақылаған шығар енді Американың жасырын қызметтері. Бірақ қанша зымыраны бар белгісіз. Одан қазір бір ақпарат шықты. Суэц па? Ана бір канал бар ғой, кезінде бір Суэц па бүйтіп кеме тұрып қалып, бүкіл әлемнің кемесі өтетін жерден Ұлыбританияның бір кемелері өтіпті, үстінде военный әскери ұшақтар, әскери жанармай таситын ұшақтар бар екен. Ол қаяққа кетіп баратыр, мүмкін Израильға кетіп баратыр ма, ол белгісіз енді. Не болса да әлем екі айырылып тұр ғой, әңгіменің ашығы. Жақсы, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Жасылбайға Құдай күш-қуат берсін. Не деймін енді? Алдында біреу жазып жіберіпті. Не дейді? Сен мұсылман емессің ба? Иранға болыспайсың ба деп. Ол әңгіме мұсылман емес, бірақ кім бірінші шабуыл жасап кірді жай жатқан елге. Жай жатқан елге болсамыз ғой, әңгіменің ашығы. Иранның халқына жаным ашиды, әңгіменің ашығы. Одан кейін Украинаға Құдай күш-қуат берсін, жерлерін қайтарып алсын деп тілеймін. Жақсы. Соғыс болмасын еш жерде.